Саламатсыздар ма достар? Міне біздер біраз уақыттан бері сіздерге бөлме өсімдіктерін өсіру және олардың күтімі туралы іс тәжірибемізбен бөлісіп келе жатырмыз. Бүгін сіздерге көп жылдық өсімдіктерді үй жағдайында қалай күтіп баптап өсіруге болады. Міне бүгін осы турасында әңгімелемекпіз. Көп жылдық бөлме өсімдіктерінің және ашық алаңқайда өсетін хош есті, керемет көрікті гүлдердің бірі ол гиацинт. Сондай ақ, көп жылдық әрі ашық алаңқайда, әрі үйде отырғызуға болатын өсімдік ол мускари. Міне, өздеріңіз көріп отырғандай, әсем де нәзік, өзінің түрлі түстілігімен көңіл қуантатын жасыл желектердің қатарында. Сондай-ақ барлығымызға танымал бұл әрине қызғалдақ. Ашық алаңқайда, бау-бақшада, кең байтақ қазақтың даласында және сондай-ақ үй жағдайында да өсіруге болады. Ел ішінде осы нарцисс гүлінің аталуына қатысты әлем халықтарында да көптеген аңыз әңгімелер бар. Ежелгі грек мифологиясынан жақсы таныспыз. Міне сіздердің көз алдарыңызда үй жағдайында өсірген нарцисс гүлінің ақ түсі тұр. Ал мына суретте сап сары күн тәрізді көңіл қуантатын нарцисс гүлінің сары түсті гүлімен тұр. Бұл гүлдердің қай қайсысы да жоғарыда айтып өткеніміздей көп жылдық өсімдіктер. Қалауын тапсаңыз, үй жағдайында да өсіре аласыз. Ол үшін мынандай бір жайттарды есте сақтағаныңыз жөн. Әрине барлық гүлдер гүлдеп болғаннан кейін қурайды, жасыл желек жапырағынан гүлінен айырылуы да мүмкін. Сондай жағдайда енді пайдаға аспайды деп лақтырып тастаудың қажеті жоқ. Бұл гүлдердің көп жылдық екендігін есте сақтаңыз. Ол үшін қураған жапырақ тамырларының барлығын қиып алып тастап, әр жуа шықты, бұлар енді жуа мен пияз күйінде өсірілетін көп жылдық гүлдер жеке дара тазалап аламыз. Және пышақ деген кесіп алып тастаған, қураған жапырақты алып тастаған жерлеріне микроб, әртүрлі бактериялар түспес үшін сутегі асқан тотығын тамызып, тазалап аламыз. Және бұлардың қай-қайсында бірнеше күн бойы кептіреміз. Міне біздер әр пияз шықты өз алдына әбден дымқыл күйінде қалдырмау үшін жеке дара кептірдік. Және бұлардың қай-қайсында жаз бойы сіз қараңғы салқындау жерде ұстайсыз. Ал егер ашық алаңқайда сіз өзіңіздің бау-бақшаңыз болатын болса, қыста үйде гүлдеп, міне пияз шығын осылай тазалап алғаннан кейін, сіз мамыр айының соңына таман күн жылына келе, сіз кәдімгі өзіңіздің бақшаңызға да егіп қоюыңызға болады, отырғызуыңызға болады. Ал пәтерде тұратын болсаңыз, әрине үй жағдайында сіз сақтап қоясыз, салқын жерде, қараңғы жерде. Міне осы пиязшықтарды кептіріп, біз ол қайтадан көктеп кетпес үшін дымқыл жерде емес, қараңғы жерде жеке дара ұстаймыз. Бір қорапқа салып қоюға болады. Ал енді мына үй жағдайында осы гүлді өсіретін болсаңыз, күзге салым, мысалға міне қазан айының қазір соңғы күндерінің бірі, қайтадан алып шығасыз, шағындау ғана ыдысқа отырғызасыз, және бір ескеретін жайт, тамырын жартылай ғана, пияз шықтың жартысына дейін ғана топыраққа отырғызып, сабағы шығатын жоғары жағына қарай ортасынан ашық күйінде тастауыңыз керек. Бұл міндетті түрде осылай жасалуы керек. Және бір жұқалау қабат әр ыдыстың, құмыраның гүл отырғызылған беткі қабатына жұқа қабат құм төселеді. Содан кейін бұл гүлдердің барлығын терезенің салқындау тұсына алып қоясыз. Көп ұзамай одан жасыл жапырағы көтеріліп шыға бастайды. Әбден көтерілінгіреген күткеннен кейін қыстың алғашқы суығы түсе бастаған уақытта үйіңіздегі терезенің жылылау тұсына келесіз. Сөйтіп көп ұзамай сізді, мәселен, қыркүйек айында отырғызған болсаңыз жаңа жылға таман, немесе сіз 8 наурызда оның гүлдегенін қаласаңыз,
неғұрлым жайырақ топыраққа отырғызсаңыз, өзіңіздің қалаған уақытында оны гүлдетіп алуға мүмкіндігіңіз бар. Міне, көз қуантатып, көңілге қуаныш сыйлайтын, жүректеріңізді әнге бөлейтін көп жылдық бөлме өсімдіктерін осылай үй жағдайында отырғызуға болады. Бұл біздің өзіміздің өсіріп, көріп білгеннен кейінгі тәжірибемізден сіздерге жинақталып айтылып отыр. Назар аударып тыңдағандарыңызға көп-көп рахмет. Бір кәдеңізге пайдаға жараса, бізде қуаныштымыз. Сау-саламатта болыңыздар.